Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің филология және көптілді білім беру институты, шығыс тілдері және аударма ісі кафедрасы, шетел филологиясы мамандығының 4-ші курс студенттері 13-ші қаңтар мен 6-шы сәуір аралығында өндірістік практикадан өткен болатын. Өндірістік практикамыздың өткізілген орны ғылым ордасы Шығыстану институты. Шығыстану бұл әлем тілдерін жетік меңгеретін және бәсекеге қабілетті жоғары деңгейдегі мамандарды даярлайтын орын болып табылады. Негізі практика барысында алғашқы аптада институт ұжымымен және де ішкі тәртіппен практика өткізілетін кезде жасалатын жұмыстармен толық таныстырды. Ұлттық ағартушылықтағы аса өнімді тәсілдердің бірі аударма. Егер бір халық өзінің ғылым білімін, мәдениетін көтеріп, өркениетті елдер қатарына қосыламын десе, ол ешқашан шет тілінсіз, аудармасынсыз жүзеге аспайды. Сондықтан да біз бұл тәжірибе барысында көптеген кітаптар мен іс-қағаздар аударып, өзімізге үлкен тәжірибе жинадық. Және бұл үлкен тәжірибе біздің нағыз маманымыздың иесі атануға, яғни өз мамандығымызды толық меңгеруге көптеген септігін тигізді. Бұл тәжірибе бізге өмір бойына сабақ болып, болашақ өмірімізге көптеген септігін тигізеді деп нық сеніммен айта аламын. Осы салада тер төгіп келе жатқан жетекшілеріміздің қолдауымен әлем әдебиет және Қытай әдебиетінің қыры мен сыры деп аталатын көлемді туындылармен танысып, өзіміздің аудармашылық қабілетімізді жетілдірдік. Сонымен қатар, бір қатар Қытай әдеби шығармаларын аударып жұмыс жасадық. Солардың ішінде Қытай әдебиет және Минцин дәуіріндегі әдебиеттері бар. Біз студенттер практиканың жауапкершілігін сезіне отырып, бізге берілген тапсырмаларға алдын ала дайындалып, тиісті деңгейде өткізуге тырыстық. Институттағы тәжірибе жетекшімізден, апайымыздан ақыл-кеңестерін сұрап, атқарған жұмысымызға талдау жасадық. Өндірістік практика кезінде нені меңгеру керек? Біріншіден, аударма тұрғысынан салыстырмалы талдау жасау, лексикалық және грамматикалық жүйесі, және екі тіл категориясының олардың ерекшеліктері мен ұқсастықтарын меңгеру. Екіншіден, аударма баламалық және баламалық деңгейді меңгеру. Үшіншіден, мәтінді адресатты түрде ескере отырып, аударма барысында мәтінді прагматикалық адаптациялар жасау меңгеру. Төртіншіден, бағдарламаларды және мәтіндік редакторларды және электронды сөздік және электрондік энциклопедияны қолдану арқылы жеке компьютерде жұмыс істеу дағдысын, аудармашылық жазба техникаларын қолдану жолдарын меңгере алдық. Тәжірибеміз 13-ші қаңтар және 6-шы сәуір аралығында ғылым ордасы Шығыстану институтында өткен болатын. Осы тәжірибе барысында біз осы институт ұжымымен жақсы байланыс орнатып, өз мамандығымызға қажетті көптеген мағлұматтар жинадық. Осы тәжірибе кезінде біз Қытай тіліндегі кітаптарды қазақ тіліне аударумен айналыстық. Сонда аударма барысында кеткен қателіктерімізді түзетуге және де болашақта жақсы филолог маманы ретінде қалыптасуымызға үлкен септігін тигізді. Негізінде өндірістік тәжірибені өтуіміздің басты мақсаты ол халықаралық білім беру жүйесінде талаптарына сай, білім беру саласына жаңашыл бір зерттеулер енгізу, бәсекеге қабілетті, жоғары білікті филолог мамандарын еңбек нарығына сай етіп даярлау болатын. Осындай үлкен тәжірибеден өтуіміз бұл институт директоры, кафедра меңгерушісі мен мұғалімдерінің арқасы. Ол кісілерге алғысымыз шексіз. Және де бізге көптеген ақыл-кеңестерін айтып, үнемі дұрыс жолға салып отыратын тәжірибе жетекшілері, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз.